Көктем мезгілінде ағзамызды тек көмірсумен, маймен, дәрумендермен, минералды заттармен ғана емес, амин қышқылдарынан бөлініп шығатын ақуызбен қамтамасыз ету қажет. Ересек адам күніне 300-400 грамм көкөніс жеу керек. Физиолог мамандардың кеңесіне сүйенер болсақ, таңертеңгі түскі және кешкі асты міндетті түрде көкөніс болуы тиіс. Кез келген асқа көкөніс немесе олардың шырынын қосу арқылы ағзаға тигізер пайдасын арттырасыз. Көкөніс шырындарының орны ерекше. Олардың құрамындағы пайдалы заттар ағзаға небары 10-15 минуттың ішінде сіңеді. Оны күнделікті, бірақ 300 грамм ғана тұтынған жөн. Тамақтан 2-3 сағат бұрын ішіңіз. Оларға еш уақытта қан қоспаңыз. Айнұрдың асханасының бүгінгі қонағы Әйгерім Әзімхан. Әйгерім, бұған дейін де біздің қонақ болған болатын, бірақ біз халыққа, қыздарға беретін қыз келіншектер үнемі шақырып тұратындығымыз тағы да естеріңізге саламыз. Жақсы рецептеріңіз болса, халыққа ұсынғыларыңыз келетін жақсы дәмді тағамдарыңыз болса, біздің Бақытты әйел парақшасына жазуларыңызға болады. Сіздерді міндетті түрде шақыратын боламыз. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламаны бастаймыз. Олай болса, көктем салатын дайындалуға қыздар дайындала берсеңіздер болады. Тоңазытқышты ашып, қызанақ, шалқан, лимон, қызыл пияз, қолыңызға не бар соның бәрін алып қарап отырсаңыздар болады. Алып үлгермей қалсаңыздар, қағаз қаламыңызды алып жазып алсаңыздар болады. Міндетті түрде жасаңыздар. Көктем салатын жасауға олай болса біз бастаймыз. Мен бүгінгі айымыздың асханасының бүгінгі ханшайымы Әйгерімді шақырамын. Әйгерім, студияға қош келдіңіз, келіңіз. Сәлематсыз ба, Әйгерім, сізді көргенімізге өте қуаныштымын. Келіңіз. Бірден біздің енді сіз бізде қонақта болғансыз. Білесіз шамамен, иә, қалай жасап орамалыңызды байлайсыз, фартуғыңызды, алжапқышыңызды байлайсыз. Біз енді асхана гигиеналарын барынша сақтап жасауға тырысамыз. Себебі біздің оқырмандардың пікірі, көрерменнің пікірі қашанда маңызды. Біз күн сайын айнадың асханасынан шыққан сайын осы алжапқыш пен орамалды тағып шығып жатамыз ғой. Көп жағдайда біз үйде осы жай ғана қарапайым заңдылықтарды ескермей жатамыз. Сондықтан өз басым кішкене бүктеп былай салсаңыз болады. Өз басыңыз? Өз басым алжапқышсыз ақ үйде жүрмеймін. Жүрмейсіз? Иә, себебі әдетке айналып кеткен. Әйгерім, олай болса біз сізге көшейік. Бізге бүгін көктем салатын дайындауға қандай өнімдер қажет? Көктем салаты мүлдем күрделі емес. Құрамы өте қарапайым. Бізге қажет қызанақ, редис, мына пияздың жартысын ғана қолданамыз, лимон, тұз, зәйтүн майы. Зәйтүн майы. Және бұл балалар салаты. Екі салат жасаймыз. Екі салат жасаймыз. Бұл екеуі де қазіргі жыл мезгіліне өте керекті. Ағзамызға дәрумендер түсу үшін. Балалар салаты да өте оңай. Алма, жүгері, жұмыртқа, піскен сәбіз және йогурт қолданамыз. Майонез. Бұл тәтті салат. Бұл тәтті салат. Енді балалар тәттіні жақсы көреді ғой. Екеуміз сүйтіп екі салат жасаймыз. Иә, бұны кез келген төрт бұрыштап, текшелеп немесе қалағаныңызша турап араластыра саламыз. Онда тұрған ештеңе жоқ. Ешқандай қиын түгіде жоқ. Бастай алғанда, иә? Иә, бастап кетейік. Мен балалар салатын бастайын онда. Мен мынау турап жатып, мына қызанақ туралы шамалы айтып кетейін деп едім. Айтып кетіңіз. Мысалы, мына күнделікті қолданып жүрген қызанағымыз, қарапайым қызанақ, иә? Көп жағдайда біз бұны онша мән бере бермей жей береміз. Бұл қызанақтың құрамында ең көптеп ликопин кездеседі екен. Ликопин деген ол антиоксидант. Біздің мына ағзамызға өте пайдалы. Токсиндерді шығарады. Токсиндерді шығарады, шлактар шығарады. Содан кейін бұның ең пайдалы түсі мына қатерлі ісіктің алдын алады екен. Қызанақ қатерлі ісіктің алдын алады екен. Қатерлі ісіктің алдын алады. Күнделікті мына қызанақты осылай шикідей немесе томат шырынын ішсеңіз, ол бір стакан томат шырыны біздің ағзамыздағы бір тәуліктік норма ликопинді береді екен. Жүректің, қан тамырлар ауруының алдын алады. Мынау көп жағдайда ересек адамдардың тамырлары тромбтар тұрып қалады ғой. Холестерин бітеліп қалады, тромбтар бітіп қалады. Сол мына тромбтардың түзілуінің алдын алады екен. Мысалы, күнделікті жеп жүрген мысалы қызанамыз, онша мән бермейміз ғой. Сол себепті бұны күнде пайдаланып жүрген өте дұрыс. Сөзімді білейін, мен қалай турайын сәбезді? Сіз оны текшелеп турай берсеңіз болады. Текшелеп қалай? Текшелеп. Төрт бұрыштап? Төрт бұрыштап осылай. Сіз сияқты? Иә, мен сияқты. Жақсы, айта беріңіз тағы да.
Содан кейін бұл тағы да томат шырыны деп жатамыз, қызанақтың. Оны кез келген түрін пайдалана алады. Шикідей, тұздап, маринаттап, қуырып, асып деп жатады, иә. Содан кейін бұл қызанақтың тағы бір ерекше қасиеті, көп көкөністер мен жемістер мынау термикалық өңдеуден өткеннен кейін құрамындағы пайдалы заттар жойылады ғой. Ал мына біздің қызанағымыз маринатталған кезде толық өзінің пайдалы құрамындағы пайдалы дәрумендерді сақтайды екен. Керемет ақпарат екен. Иә, содан кейін тағы да ойлана жүретін нәрсе. Бұл тағы да қызанақты үнемі қолданатын адамдар өте көңілді жүреді. Себебі біздің мынау серотонин гормонының бөлінуіне септігін тигізеді екен. Көп адамдар айтады, сен нем осы ештеңеге ренжімейсің, осылай бір мәз болып жүресің дейді. Негізі қызанақ көп пайдаланамын, оның да әсері бар шығар. Оның да әсері. Содан кейін мынау күйзеліске күшті төтейді екен адамдар. Серотонин деген ол өзі қуаныштың гормоны ғой. Сонда қызанақты көп пайдаланатын адамдардың ағзасында серотонин гормоны көп бөлінеді. Яғни есесіне басыңызда кредитіңіз болса, үйіңізде бітпейтін түйткіл мәселелер болса, мазаңыз болмаса, қызанақ жесеңіз болады екен. Иә, үнемі қуанып жүресіз, күйзеліске төтеп бересіз, ешқандай уайым қайғы сізді мазаламайтын болады. Міне біз сәбізін турадық, енді жұмыртқаны солай турайын. Иә, жұмыртқаны алмайды. Бірақ бұл қызанақтың да басқа нәрселер сияқты қарсы көрсетілімдері бар. Мысалы, қызанақты көптеп асқазанда қышқылы көп адамдарға жеуге болмайды екен. Себебі бұл қышқыл ғой. Енді аздап қана өз мөлшерімен, мысалы, ой, қызанақ пайдалы екен деп килолап жіберсе, ол кер әсерін тигізеді. Асқазандағы анау қышқылы жоғары екен, иә? Иә, қышқылы жоғары адамдарға көбінесе шамалы аздап жеген жөн. Немесе қызанақтың басқа да, мысалы, сары қызанақтар болады ғой, сондай сұрпын қолданса, ол дұрыс болады. Себебі ол жақтағы қышқылдың мөлшері мына қызыл қызанаққа қарағанда шамалы аздау болады екен. Әр нәрсенің өз мөлшері болады ғой, негізі, иә, қандай да. Шамадан тыс қолданса, оның пайдасынан гөрі нәрсенің де зияны болып қалуы мүмкін, иә. Оның кері әсерін тигізеді. Негізігі қызанақтың отаны мына оңтүстік Америка континенті екен. Ең алғаш мына Азияға 18-ші ғасырда келген адамдар бұны тағамнан гөрі тек қана декоративті түрде қолданған екен. Себебі мына қып-қызыл, домалақ, өте әдемі көрінгендіктен. Мына бәрін қосып сала берейін бе? Бәрін қосып сала бересіз. Соңында йогуртпен араластыра саламыз. Араластыра қоямыз, болды, иә? Иә. Мынау редиста, бұл ерте көктемдік көкөніс болып есептеледі. Бұл өте дәрумінге толы шығар, иә? Бұл енді бұның да, бұл айта берсек уақытымыз жетпей қалатын шығар, дәрумінге өте бай. Сосын көбінесе редисті былай тураған кезімізде бұл мынау оттегімен реакцияға түсіп, сәл болсын несі пайдалы қасиеттер азаяды екен. Сондықтан редисті көбінесе мынандай толықтай екіге бөліп құр жеген дұрыс екен. Сонда пайдалы қасиеттер көбірек сақталады, иә. Ондай да бір қасиеті бар екен. Қазір міне белесінің енді шығып жатқан кезеңі ғой, иә. Иә, осындай кезде мынандай жап жас осындай майда майда редистерді қолданған дұрыс екен. Себебі бұлардың әлі жаңағы балғын болады, жас болады, құрамдағы пайдалы заттары үлкен редистерге қарағанда көбірек болады. Мінекей, негізі салат деген ол миллион рецепт бар ғой салаттың, иә. Мысалы, мен өзім ұнататын осы, өзім көңілім осыны жақсы көреді, осындай қызанақ, редис. Өзімен бірге өйткені себебі қонақтарға барғанда салатты көп жасап қояды да бәрі қалып кетіп жатады. Негізі өз басым бар ғой, мына майонез қосылған ауыр салаттарды ұнатпаймын. Осындай жеңіл, көкөнісі көп, көгерші көп, сондай салаттар ұнайды өзіме. Мүмкін содан шығады сенің осынша сымбаттылығын сақтап жүргенің. Мүмкін. Анау көбінесе мынау картопты бәрін, картоптың өзі мысалы калориясы өте жоғары, оны майонезбен араластырып жатады. Майонездің өзінің калориясы қаншама жоғары, өте ауыр. Оған өте ауыр. Сосын тағы бір айта кететін зат, мынау помидорды, қызанақты қолданған кезде жұмыртқамен, балықпен қолдануға болмайды екен. Себебі ол асқазанда ауырлық сезімін тудырып, ас қорытуды баяулатады. Балықпен араластыруға болмайды екен. Ал енді мынау пиязымызға келсек, пияздың енді пайдалы қасиеттерін білмейтін адам жоқ шығар. Дегенмен айтайық, иә? Дегенмен айта кетейік. Мысалы, ешкімге құпия емес қой, мына пияз турап жатқан кезде еріксіз көзімізге жас келеді. Иә. Оның себебі мынау пияздың құрамындағы күкірт біздің мына ауамен, мысалы, мына жерде ауа бар ғой, оттегі. Иә. Сонымен реакцияға түсіп, біздің мынау көзіміздегі шырышты қабақты
шырышты қабағымызды тітіркендіреді екен. Сонымен еріксіз жас келеді. Ол жас келгеннің де өзінің пайдасы бар. Себебі көзіміздегі микробтар бәрі сол жаспен бірге ағып кетеді. Сосын мынау тұмаудың кезеңі болады ғой, бір күзде. Немесе бір өзі елдің бәрі тұмаурататын кез болады ғой. Сол кезде пиязды турап тәрелкілерге салып, әр бөлменің бір-бір бұрышына қойып қойсақ, ауадағы сол тұмаудың вирустарын, зиянды бактерияларды жойып жібереді. Өлтіретін қасиеті бар. Мінекі менің көзіме еріксіз жас келіп жатыр. Енді осы енді мен сияқты қыздар көп шығар деп ойлаймын. Мен енді бала кезімізден кітапты көп оқыдық. Менің көру қабілетім өте нашар. -5 тіпті бір көзім -6-ға кетіп қалған. Сол анау үйдегілер көп кітап оқуға рұқсат бермейді, жұмыс істейді, содан тықылып жүріп оқитынмын. Шаммен оқимын әрі. Енді шаммен оқып құтылғансыз ғой кезінде. Сонда иә, сол екі көзім екі бөлек, сосын мен үнемі линза киемін. Линза кигенде енді айтайын дегенім, линза кигендіктен мен мына пиязға мүлде көзім ашмайды. Енді линза сіздің көзіңіздің шырышты қабағын жауып тұр ғой. Жауып тұр ғой, иә. Тікелей контакт болмайды ғой мынау. Жаңағы оттегі. Сіз айтқан енді ойлап тұрмын. Мүмкін мен сол арасында линзаны шешіп, мына пияз турап, арасында жасаураған. Негізі жасаураған дұрыс екен. Иә, дұрыс. Жасаураған дұрыс негізі, иә. Иә. А мынау лимонды да енді бәрі біледі, бұл тұнып тұрған С витамині. С витамінінің қайнар көзі. Біз көбінесе мына сыртқы қабығын тастай саламыз ғой. Бұл сыртқы қабығын тастамай, керісінше осында теркадан өткізіп, тағамдарымызға қолдансақ болады. Содан мынау негізі лимонды көп жағдайда ет тартқыштан өткізіп, қантпен араластырып, тосап та жасап жатады. Шаймен ішкенге. Қантпен араласаған қаншалықты дұрыс соң, қалай ойлайсыз? Қантты енді мөлшерін тым көп қылмау керек, себебі қантты да айтып жатады ғой, мысалы, қантпен тұзды. Қант деген ақ у деп айтып жатады. Қантпен тұз ақ у. Оны да енді өз мөлшерімен қолдану керек. Әсіресе мына қант диабетіне шалдыққан адамдарға мүлдем қант жеуге болмайды тәттіні. Мінекей осындай салатымыз. Салат дайын болды. Салатымыз дайын болды. Бір емес, екі салатты жасап қойдық мына. Иә. Мысалы, үйіңізге кісі кеп қалса, немесе аяқ астынан өзіңіз де мысалы түскі ас немесе кешкі аста. Бізде кісі келмесе өзі біздің қазақ ол салат көкірек дегенді қатты мойындай бермейтін халықпыз ғой бізде. Ет болмаса. Қамыр. Бізге салат пен ғана нан қойып қойшы, оны тамақ деп есептемейді. Мінекей осындай салатымыз. Бұлар енді дәрумендер мен антиоксидант, микроэлементтерге өте бай салат екеуі де. Сондықтан күнделікті жиі қолданып тұрған дұрыс. Мысалы, мына бір тәрелке салатымызға қарап тұрсаңыз, мүлдем азық кетті. Иә. Мысалы, пиязымыздың жартысы ғана кетті. 3-4 қызанақ, 3-4 редис, лимонның 4-тен 1-і ғана. Өзімде аз кетті, уақытта аз. Уақытта аз кетті. А есесіне қандай пайдалы дәрумендер қонақ келіп қалғанда, біз қонақ келіп қалғанда деген сөзді көп қолданамыз. Енді бізде аяған болса, қонақ келіп қалғанда жасаңыз деп, өзімізге қимайтын. Қонақ жейді, қонақ жейді дейтін халық. Ол енді себебі бізге қонақтар аяқ астынан келеді ғой. Қонақ жайқалыппыз, иә. Содан шығар, иә. Содан да ғой енді қонақ келіп қалады деп біз шынымен ақта тоңазытқышта ұстап отырамыз ғой. Етімізді ұстап отырамыз. Міндетті түрде бір қазымыз болады, қонақ келіп қалғанда асамыз деп, сол сияқты осындай салат дайындап жүрсеңіз өте күшті болады. Бір уақытта дастарханыңыз жайнап тұрады. Жалпы осы салаттарды негізі сол қонақты күтпей ақ бала шағамызға жасап қуансақ та негізі жаман емес. Иә, әрқашан түскі ас кезінде болсын, кешкі ас кезінде болсын, дәруменге толы осындай салаттарды міндетті түрде жасап тұруымыз керек деп ойлаймын. Ол біз сол жаңағы бізде кішкентайымыздан біздің қазақтың ол бастағы сол менталитет қой, қонақ жейді деген жаңағы тәтті кесе де ойбай қонаққа тиіспеңдер қонаққа деп өзімізден өзіміз аяп жүреміз. Анар Тұрсынбектің бір несінде де осы жайында айтып еді, қонақ дейміз де жүреміз деп. Жалпы адам баласының өзі мына 5 күндік жалған дүниеге келген қонақ қой негізі шындап келетін қарайтын болсақ, иә. Сондықтан өзімізден өзіміз ештеңке аямауымыз керек деп ойлаймын. Тәтті нәрсені баламыз жесін, дәмді нәрсені өзіміз жейік, оны несін аяймыз, иә. Пайдалы нәрсенің қызығын өзіміз көрейік. Бүгін әйгерім біздің студияға келіп, мен өткенде айтқан едім, әйгерім сізді көргісі келетін тыңдармандарымыз өте көп болады. Сондықтан үнемі келіп тұрсаңыз, қуана-қуана қарсы аламыз. Сіздің енді бүгін салаттарыңыздың жөні бөлек әрине.
бірақ маған өзіме салаттан да бөлек сіздің пайдалы ақпараттарыңыз қатты ұнады. Әр айтқан, осы айтқан ақпаратыңыз біздің бірнеше қыздың санасында, жадында сақталып қалатын болса, ертең өзінің отбасында тағам дайындағанда осы ақпараттарды пайдаланатын болса, бұл денсау ұрпақтың өсуіне ықпал етеді деп ойлаймын. Сосын бір қосып кететін жайды, мысалы біз күнделікті тамақ жеген кезде мән бермей тамақ жей береміз, иә. Егер осындай ақпараттарды біліп отырсақ, мысалы қызанақты жеген кезде қатерлі ісіктің алдын алады, жүрек қан тамырларының алдын алады, иә, сондай аурулардың. Соны ойлап жесек, оның пайдасы одан да көп болады екен. Одан да көп болады. Анау плацебо несі бар ғой, эффектісі. Кейбір аурулар ешқандай дәрінің де көмегімен емес, адамның өзінің ішкі сенімімен де жазылып кетеді. Аурулар бар ғой. Сол сияқты, егер біз соны ойлап, бұл менің ағзама пайдасын алып келіп жатыр, мен ауруға шалдықпаймын, тымауға шалдықпаймын деп жейтін болсақ, оның пайдасы одан да зор болады. Одан да зор болады. Yeah. Яғни сіз миыңызды, ағзаңызды дайындайсыз. Yeah, ағзаны мен мысалы жеп жатырмын, мен бұдан одан сайын денсаулығым артады, күшті боламын, мен депрессияға ұшырамаймын, мен көңілді боламын деп жесе, онда оның бәрі ағзамызға одан сайын пайдалы болады. Асханалық кеңестер емес, психологиялық та жақсы-жақсы кеңестер айтып жатыр, шын сөзің ғана бар. Сондықтан мынау құнды ақпаратпен бөліскеніңе, алтын уақытыңды қиып келгеніңе үлкен рахмет. Мен ғана емес, біздің қаншама тыңдарманым өзіңе сүйсініп қарап отырғандығына менің күмәнім жоқ. Бұйырса, Айнұрдың асханасының талай құрметті қонағы боласың. Рахмет сізге де. Әйгерімнің бізге айтатыны әлі мол екендігін біз байқап тұрмыз. Сондықтан да бұйырса, алдағы уақытта да тағы да кездесетін боламыз. Яғни мен сенімен қоштаспаймын, келесі кездескенше деп ғана айтамын. Ал қымбатты көрермен, уақыттарыңызды қиып бізге көңіл бөліп тыңдағандарыңыз үшін, біздің дастархандағы дайындаған асханамыздың тағамдарын жасап жатқандарыңыз үшін де сіздерге мыңда бір алғыс. Сіздерге сәл ғана пайдамыз тиіп жатса, біз үшін үлкен жеңіс сол деп ойлаймын. Астарыңызға адалдық, бастарыңызға амандық тілей отырып мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше, әзірше бақытты елде, жарнама.